Мынау таудың жолы өзі ылдийы да бар, өрі де бар. Негізінен тауға барған адам биікке ұмтылады. Биікке құштарлық соған жетелейді. Алтынбек адами биіктікке ақыл парасат биігіне ұмтылды. Ол ешқашан қызметтің биігіне қызыққан жоқ. Ондай биіктіктерді еңсеріп алып тұрып, сол қызметті өз еркімен тастап кетіп отырды. Өмірде неше түрлі жағдайлар болады. Мына табиғаттың өзіндегі сияқты. Бірде көл, бірде шөл деген сияқты. Бірде биікке шығасың, бірде алдыға еңіске түсесің. Саясатта да сондай. Мына қоғамның өзі де солай өзгеріп тұрады. Алтыкен ісі бүгін жалғасын тауып жатыр. Алтынбектің бар ойы, арманы бүгінгі қоғам жақсарсын, ертең қоғам одан да жақсы болсын. Шын мәніндегі демократиялық халықтық мемлекет құрылсын, билік халыққа қызмет етсін. Халық Қазақстанның мол қазына байлығынан өзіне соның үлесін алсын. Оқу, білім беру, денсаулық сақтау жағында қиындық болмасын, жеңілдік болсын. Осы әр адам өзінің еңбегіне қарай жақсы күн көрсін, алаңдамасын, қауіп-қатерді сезінбесін, өзін тең сезінсін деген мақсаты болды. Ал бұл жалпы адамзаттың игі мақсаты. Алтынбек адамзаттың игі мақсаты үшін жұмыс істеді. Бүгінгі күнде серіктері, әріптестері, тіпті артындағы бауырлары бізде сол жолда күресіп жүрміз. Алтынбектің күресі жалғасып жатыр. Бұл күрес әділеттілік үшін күрес болғаннан кейін биліктің басындағылардың қолында үлкен күш, мүмкіндік тұрғаннан кейін әділеттікке жету өте қиындап кетті. Алтыкеннің, Зәкеннің, Заманбек Нұрқаділовтің өмірден өту, оларға жасалған қасында серіктермен қастандық, жасыратыны жоқ, оппозициялық күштерге ауыр соққы дейді. Сол ауыр соққыдан айыға алмай біраз уақыт өтті. Одан кейінгі кезеңдерде де басын біріктіру, қоғамдағы әр түрлі саналуан күштерді, демократиялық күштерді, либералдық күштерді, ұлттық күштерді. Бұл жағынан алғанда қазір бір бәсеңдеу бар.